Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде басты тақырып, және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Сонымен бүгін бізде қонақта сыбайлас жемқорлықпен күрес бойынша, қателеспесем, тұңғыш бірінші медиа орталықтың төрағасы Төлеген Байгулов мырза келіп отыр. Қош келдіңіз, Төлеген мырза. Енді сізді неге шақырып отырмыз бүгін бірінші кезекте? Осыдан бір екі сағат бұрын, шамамен бес кезінде, екі сағат бұрын Сенатта, парламентте өткен отырыста, Сенатта сол жерде бірқатар ауыс түйістер болды. Қазір бізге тақырыпты да беріп жатыр. Құқық қорғау органдарында ауыс түйіс басталды қысқасы. Әрине, ол тек қана мына министр, ішкі істер министрінің есімі кім еді? Соның ғана орында болған жоқ, өзгеріс сода ғана болған жоқ, а былай негізі бірқатарында өзгерістер болды қысқасы. Ол бірінші кезекте болған ол жоғарғы сот, жоғарғы соттың төрағасы Жақып Асанов болып барды. Одан кейін міне дәл қазір көрсетіп отыр бізде Жақып Асановтың барған. Одан кейін бізде келесі өзгеріс прокуратура Шпекбаев, Алик Шпекбаев, Әлжат Ханбаевич, бұл кісі яғни агенттіктің төрағасы. Иә, агенттіктің төрағасы болды. Келесі бізде ауысқан бұл Қожамжаров мырза. Енді өте бір негізгі кілтті органға барды, бұл айтқан кезде бас прокуратурада. Бас прокурор болды. Қысқасы, бұл ауыс түйістің енді Төлеген мырза. Бұл ауыс түйістердің қандай да бір логикасын іздейікші осы жерде. Қандай да бір логиканы күткіміз келеді. Өйткені біз шын айту керек күткен жоқпыз. Күткен жоқпыз мүлдем. Қоғам бұндай ауыс түйісті күткен жоқ. Өйткені бас прокурордың, әсіресе Жақып Асановтың алға қойған мақсаттары көп сияқты болып көрінген. Жалпы не үшін аяқ астынан бұндай қадамға барды? Да, енді Сенат, мемлекет, президент. Да, енді білеміз бәріміз, да? Қоғамда Асанов мырзаның прокуратураға келгеннен бері қаншама өзгерістер жасады, түгел реформа жасап, прокуратура жүйесінің құқығын азайтып, қоғамның құқығы жоғарылаған сияқты болды. Сондықтан қазіргі өзгерістер қоғамның өз бір жақсы әсері болады деп ойлаймын. Неге десеңіз, ол кісі сот жүйесінде де осылай реформаларды өзгертіп, оны елбасы айтып отыр, бана тағайындаған кезде сол өзгерістерді жасап, сол кезде біздер қазір сондай өзгерістер болып, сол сот жүйесінде үлкен өзгерістер болса, біздер мына құқық қорғау органдарында басқа жағынан да біз қоғам азаматтар қорықпайды. Бізде әділетті сот болса дегендей, да? Қазір біздерге сотқа қазір келеміз. Енді мына мысалға бас прокуратураға бас прокурор болып Қожамжаров мырзаның тағайындалды. Бұл қаншалықты сіздер күткендей жағдай болды былай айтқан кезде? Қоғам белсенділері, мына саясаттанушылардың күткендей бір жағдай болды ма осы өзгеріс мысалы? Неге десеңіз, мына шетелге сыртқа шығып кеткен қаржыны қайтару керек деген көп әңгіме болып отыр ғой. Қазір президент бірнеше рет айтты. Мысалы ғана Алтын Сапаның қателеспесем номинация тағайындалу кезінде, одан кейін мына жүз есім кезінде де жалпы президент көптеп айтып жатыр бұл мәселені. Сәйкесінше бізде бюджетте қаржы тапшылығы да сезіліп жатқан сияқты көрінеді. Екіншіден, жалпы шетелге ақшаның кетуі де бұл да жақсы қадамдар емес мысалға. Да, сондықтан Қайрат Пермешевтің барғаны прокуратураға, ол мына шетке шығып кеткен ақшаларды, ол кісі бұрыннан бері следствияда жұмыс істеді, тергеуші болып жұмыс істеген, қазір көп жылдар мына агенттің бастығы болды, мына ұлттық бюроның басшысы болды. Сондықтан осы мына бұл және сонда сіздің айтқыңыз келіп отырған прокуратураның негізгі миссиясы ендігі сонда сыртқа шыққан қаражаттарды қайтару болмақ па? Ну, бір бағыты, да? Сол бір бағыты деп ойлаймын негізі. Басқаша енді реформа жаңа ғана болып жатыр ғой ол жақта да. Бас прокуратурада жақсы өзгерістер болып жатыр. Жақсы өзгерістер болды, өте үлкен өзгерістер болды. Енді ойлаймын, енді елбасының бірнеше рет айтқаннан кейін мына сыртқа шығып кеткен осы қаржыны қайтару сол бірінші сол негізгі мақсаттың бірі, сол жерге тағайындаудың негізгі мақсаттың бірі сол болды, иә? Сөйтіп ойлаймын, да. Түсінікті. Енді мысалға екінші кезекте қазір бізге пікірін берсеңіздер жоғарғы соттың төрағасының. Біздің ең басты құндылығымыз ол халықтың сенімі. Сол үшін барлық күш жағы жігерімді, барлық білімімді, барлық білетінімді соған жұмсайым, соған уәде бердім жаңа депутаттардың алдында. Сондықтан бұл, мен ойлаймын, бұл деген өте үлкен бақыт, өзіңнің еліңе қызмет ету, бұл үлкен мәртебе.
сондықтан қандай жауапкершілік екенін мен өзім жақсы түсінемін. Соған енді барын салып жұмыс істеймін деп барлық Қазақстан халқына уәде берем. Азамат уәде берем деп айтты. Тамаша. Шын айту керек, енді бұл кісі былай айтқан кезде бір дағдарыс менеджері сияқты, кризистік менеджер, кризис уақытында келетін. Прокуратураға келді, мүлдем түсінікті өзгертті, прокуратураға деген стереотипті өзгертті. Енді жоғарғы сотқа қатысты соңғы кездері әңгіме көп. Шын айту керек, бизнеске көзқарасы, жалпы біраз әңгімелер бар жоғарғы сотқа қатысты. Енді үшір сұрақ туындайды. Жоғарғы сотта, яғни сот жүйесінде белгілі бір өзгерістер болуы мүмкін бе? Яғни бұл кісінің тағайындауында бір маңызы бар ғой. Ол кісі уже соңғы уақыттарда сот жүйесі туралы көп айтып жүр ғой өзі де. Сол өзгерістер болатынын айтып жүр. Сондықтан біздер ойлаймын, мен осы жақын арада өзгерістер болады. Ол кісі өзгерістер жасайды деп мен сенемін деді. Сол өзгерістер жасайтынына. Қандай өзгерістерді күтесіздер? Мысалы, нақты сіздер қоғам белсенділері, әсіресе мына сыбайлас жемқорлықпен күресу бойынша жұмыс істеп жүрген кезде сіздер, қателеспесем, сіздер бас прокуратурамен жұмыс істестіңіз бұл кісімен, иә? Тікелей жұмыс істесеңіз, сіз тіпті осы Астана қаласындағы мына прокурорлар кеңесінің ақылдастар кеңесінің төрағасысыз, иә? Қателеспесем. Не күтесіздер енді? Ну, күтеміз, реформа болады сот жүйесінде. Қандай реформалар? Мысалы, сот жүйесінде ашықтық па әлде бір белгілі бір тұрғыда? Да, ашықтық болады. Екіншіден, қазір халықтың арасында, ну, заңсыз шешімдер шығады деп көп айтады ғой. Бар ма ондай сіздерге, мысалға, арыздар түседі ма, сондай арыздар заңсыз шешімдерге байланысты? Ну, мысалы, вот осы 6-сы күні сот болды, жоғарғы сотта. Бас Қазақстан облысынан, ну, Еңбек кодексі бойынша еңбек шарттары дұрыс жасалынбаған ба сондай. Сол кезде сол соттасып атқан бір жағы айтады, сол соттасып атқанда сот бізді жақтап, жұмыс беруші жағына прям ашық айтты дейді. Сендер мынаны жасамағансыңдар, мынандай қателік кеткен, мынандай. Потом, бірақ шыққан кезде шешімі біздер ұтылып қалдық дейді. Парадокс қой бұл қазір. Неге ол түсінік берген бе соған қатысты мысалы? Сол шешім әлі шықпағаннан кейін олар нақты ештеңе айта алмады. Сонда шешімді жаңағы отырған судья емес, сот емес кейін шығарылатын болып тұр ғой, өздері ақылдасып. Жоқ, заңсыз ғой. Заңсыз ғой. Заң бойынша 5 күн ба 10 күн ішінде шығады шешімі. Да, решение шығады уже. Бірақ шешім шыққан күту керек заңды бойынша. Соны күтіп, ары қарай оны қандай заңдарға неткенін бәрі жазылады ғой. Ол қалай солай шешім шығарғанын ол жазып көрсетілу керек қой. Сол шешім ішінде. Соны тосу керек болды да 5-10 күн ішінде. Яғни ашығын айту керек, сіз Жақып Асановтың келуінен сөзіңізден түсінгенім әділеттілікті күтесіз, иә? Жоғарғы сот әрқашанда шешім шығарған кезде мүмкіндігінше әділеттілікке сүйенеді. Біздер мына прокуратура келгенде де ол әділеттілікті күттік, бірақ көп нәрсені жасады, біздер өз сенеміз. Что мына жоғарғы сотта да ол өте үлкен. Яғни ол кісі енді мысалға мына қараңызшы, ол кісі қазір абырой жинады, иә? Жақып, біз енді мына бізде Қазақстанда мынандай түсінік қалыптасқан ғой, личность дейді ғой, тұлғалыққа бейімделіп қалған адамыз да жүйеге емес. Мысалға маңызды емес, жүйе қалай болсын жасай беру керек адам ауысса да негізі, да? Бірақ бізде тұлғалар өзгертеді көбінесе, ол түсінікті нәрсе. Но Жақып мырза енді мысалға қазір бас прокуратураны өзгертті және өзіне деген жақсы көзқарас қалыптастырды. Халықтың арасында, қоғам белсенділерінің арасында, дұрыс па? Енді қараңызшы. Яғни осы көзқарасын өзгертпеу мақсатында нақты бірінші кезекте сот жүйесін өзгерту керек, иә? Бірінші кезекте сіздердің күтіп отырғандарыңыз ол әділетті сот жүйесі, дұрыс па? Соттың әділ болуы. Енді осы жерде сұрақ туады, заңды сұрақ. Жалпы бізде мынадай бір сұрақтар туындайды. Америка Құрама Штатындағы сотталсақ, ол мүмкіндігінше тәуелсіз, бірінші кезекте қаржылық тәуелсіз. Біздегі сот ол түсінікті қайдан қаражат алатын түсінікті. Енді сіз қаншалықты көз алдыңызға елестете аласыз осындай әділеттіліктердің болуын, мысалға сот жүйесінде өзгерістерді күтесіз ба? Қаншалықты күтесіз мысалы? Ну, күткенде, например, шетелдегі опыттарды алсақ, бірінші сотқа берілген кезде, бірінші кезекте сот тәуелсіз болу керек. Сот тәуелсіз болу керек бір ғой. Екіншіден, ол сот болмастан бұрын медиатор болады да, медиация. Сол если екі жақ бір-бірімен келіспесе, онда сотқа кетеді. Да, сол кезде кішкене мына соттасып жатқандардың арасында кішкене азайрады. Бізде қазір яғни сотқа дейін шешіп тастау керек қой проблема. Сотқа дейін бірінші медиация. Сіздердің ұсыныстарыңыз сол былай айтқан кезде. Ұсыныс емес, ол бұл солай болу керек па негізі? Международный опыт қой. Иә. А бізде қалай? Бізде әрқашанда сотқа тастай салады ма проблема? Бізде енді бана медиация дамыған ма?
дамымай атыр, да? Енді қазір біздерге арызданса, бана иск берсе, сразу сотқа кетет, сотта қаралып жатыр көбіне. А негізі, мына бір судьяға бәленбай мың мысалға құжаттар жатады. Иә. Вот и дүниежүзілік опыт алсақ, мына Американды алсақ, ол кезде медиация арқылы көп нәрселер шешіледі. Ол бір. Екіншіден, банаға адалдық шешімдер шықса, сот қарауды, халық сене бастайды сол кезде сот жүйесіне. Қазір сот жүйесіне сенім деген жоқ. Түсінікті. Енді мысалға бұл бірінші кезекте өзгерістер. Енді келесі бір мәселе бұл мысалға бас прокуратураны жаңа қайтадан талқылай кетсек та, аша кетсек. Мысалға енді қазір бас прокуратурада былай айтқан кезде толығымен бір ашықтық қалыптасып кетті жүйеде. Оған бірінші кезекте еркін кіріп шығудан бастауға болады, мысалға. Бас прокуратураға сіз еркін кіресіз, мүмкіндігінше олар ашық, мүмкіндігінше халықпен ашық сөйлеседі, және проблеманы ашық талқылай алады. Оның орынбасарынан бастап, мысалға Марат Ахметжанов қателеспесем, көптеген мәселелерді ашық талқылай бастады, проблемаларды шығара бастады. Енді қараңызшы, Қожамжаров мырза келді. Бұл азамат бұрын жабық, былай айтқан кезде, ұлттық бюроның тікелей басшысы болды, иә, төрағасы болды, жабық организацияның. Қаншалықты бұл бас прокуратураның қазіргі қалыптасып келе жатқан, яғни стереотипін, жақсы стереотипін өзгертуге бір әсерлер тигізеді ма, әлде тек ол кісінің негізгі миссиясы жаңа сіз айтқандай сырттан қаражатты қайтару ма? Ну, мен енді былай айта аламын, ауруын жасырған да ертулі. Сондықтан ол ойлаймын, қазір бірдеңені өзгерту қажеті жоқ сияқты. Қажеті жоқ. Да, қоғамда оны күтпейді ондай нәрсе. Осы жүре берген қалай? Осы жүре берсе, ол ашық болғанын қоғам, әр азамат біздің соны ғана қалайды. Ешкім оны көргісі келмейді, бұрынғы қалпына қайтып келуін. Яғни қоғам жылы қабылдады бұл өзгерісті. Жақсы, түсінікті. Енді біз сот пен негізгі прокуратураны түсіндік. Енді бізде келесі бір тақырып, дәл қазір берсеңіздер, бұл сыбайлас жемқорлықпен күрестің келесі кезеңі. Бізде өте бір жақсы азамат деуге болады, Алик Жатқанбайұлы Үшбекбаев. Яғни мемлекет қызметшілері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимыл агенттігінің төрағасы қызметіне тағайындалды. Сіздер бұл азаматтармен тікелей жұмыс істеп келе жатырсыздар қазіргі таңда. Бақылап отырсыздар былай айтқан кезде жұмыстарын, қоғаммен байланыстырып отырсыздар. Айтыңызшы, енді не болуы мүмкін, не күтесіздер келесі кезеңнен? Келесі этап қандай болады? 17-ші жылда айтсақ, Алик Жатқанбайұлы Үшбекбаев ол біріншіден арнайлы мониторингтер топ құрып, сол еліміздегі бүтін белсенді қоғамдық ұйымдарды жинап, бір өз қатарына қосып, бүтін халыққа қызмет көрсету орталығы, мемлекеттік қызметкерлердің тәртібін, да, басқа да көп нәрсе шараларды бірге жүргізді. Бірақ біз әлі 131-ші орындамыз. Жоқ, ол былтыр. Транспаренция интернет. Былтыр. Биыл өзгеріс бола ма, қалай ойлайсыз? Мен ойлаймын, 71 деп болдық қой, 70-ші рейтингке дейін біздер түсеміз деп ойлаймын, көтерілеміз деп. Ненің қандай себептермен? Неге десеңіз, биыл агенттік даже Шпекбаев мырзаның өзі Европаға, Америкаға барып кездесіп, бұрындағы болмаған біздер туралы, Қазақстан туралы ақпарат болмаған жоқ, соны барып кездесіп, жұмыстарын көрсетіп. Кімде Транспаренция Интернешнлға? Басқа да ұйымдар көп қой ол жақта. Біздерді рейтинг жасап отырған. Солардың бәрімен кездесіп, айтып, қандай жұмыс болып жатыр. Бізде қандай заңдар қолданылып жатыр. Жоқ, жақсы. Мысалы, Төлеген мырза, мен түсіндім. Ол рейтингке ақпарат беру бір бөлек. Бірақ, мысалға, халықтың қабылдауы, сезінуі деген нәрсе болады да осы, мысалы, жемқорлықтың жоқтығына байланысты, сыбайлас жемқорлықтың, парақорлықтың жоқтығына байланысты. Қаншалықты өзгерістер болып жатыр қазір, мысалы? 17 жылдың ішінде біздің өзгерістер болған, Алик Жатқанбайұлы өзі цондарға барып, халыққа қызмет көрсету орталығы, кіріс департаменттеріне барып, облыстарды аралап, да, өзі жүріп шықты ғой. Осы жылдың ішінде 6 облыс, Алматы, Астана қаласының ішінде халыққа қызмет көрсету орталығы, кіріс департаменттер басқармаларының көптеген трансформация жүргізді. Өзгерістер, ол халыққа ыңғайлы жағдай жасады.
керегіміз құжаттарды алдырды. Даже мына көліктер тіркеу келесі жылдан бастап ойлап отырық 20 минуттың ішінде тіркелінетін болады деп. Даже қарасаңыз, қазір үйінен шықпай 20 шақты нені анықтаманы телефон арқылы алуға болады. Соны бара интеграция жасау базаларды да басқа. Соның бәрін осы агенттіктің Алек Жатқанбаевичтің бәрін күшімен бе? Да, өзінің да активный адам ғой. Жоқ, енді ол біз Алек Жатқанбаевын айтпайық, бірақ мына мемлекеттік қызмет істері агенттігіне келейікші. Яғни осы агенттік мысалы қазіргі істеп жатқан жұмысына беретін бағаларыңыз қалай? Қазір өйткені біраз ашықтық пайда бола бастады қоғамда. Енді менде мынадай бір сұрақ болып отыр. Жүйелі мәселелер шешуде. Мысалға, қалай деп отыр? Қазір моменттарды шешіп жатқан сияқты көрінеді мен үшін. Сол жерге барады, сол ситуацияны, яғни қалыптастырады деген сияқты. Бірақ ол көрінбейтін қолдар арқылы қайтадан сол сыбайлас жемқорлық жалғаса беру мүмкін, парақорлық жалғаса беру мүмкін. Өйткені себебі ертең Төлеген Байгулов келеді деп күтіп отырмайды ешкім, дұрыс па мысалға? Немесе жаңағы мемлекеттік қызметтер агенттігі қашан келеді екен деген сияқты. Осы тұрғыда келген кезде халықтың белгілі бір бірден ақпарат беруі болған ситуацияға қатысты бір жүйелі тұрғыда өзгерістер жасалды ма қазір биылғы уақытта? Вот мен бана айтып отырмын. Осыны да, вот жүйелі түрде өте үлкен өзгерістер жасалып отыр. Да біздер даже Алматы қаласын алсақ, да, ол мегаполис Алматы қаласы. Алатау ауданына бардық, болған кіріс басқармасына бардық, кіргенде прямо бір 2000 жылдардағы бір не, старый здание, бәрі ескі, мебельдері ескі, бәрі ана бұрынғы, есіңізде болса, барған кезде стеклянный бір терезелерін тұрып, мынандай окошкаға барып тұрып сөйлесуші едік қой, қызмет алушы едік қой. Тап сондай күй болған. Соны екі айдың ішінде трансформация жасады, өзгерістер жасады олар. Қазір кіріп қарасаңыз, аспан мен жерде өзгерістер. Не істелген сұм? Сол сияқты банағы, сол басқа цон болсын, автоцон болсын, спеццон болсын да, сол жүрген делдалдардың бәрін қазір құрттық. Астана Алматы полностью тазаланды. Адалдық алаңын құрып жатырық қой негізі. Агенттікпен қазіргі таңда да. Да. Адалдық алаңын құрылып жатыр. Ол қазір бір сөзіңізді айтқансыз, мысалы мына осы Астана қаласын жемқорлықтан таза қала жасаймыз деген бір пікірлерді айтқан болатынсыз. Қаншалықты бұл іске асып жатыр, жүзеге асып жатыр мысалы қазіргі таңда? Біздер қазір қаншалықты бұған үкімет өзінің көзқарасын білдіруде? Себебі біз білеміз, кейбір мемлекеттік функциялардың өзін, қаражат мысалы қызмет көрсететін функциялардың өзін бизнеске бергісі келмейді кейбір мемлекеттік қызмет органдары. Мысалы осы тұрғыдан келген кезде бұны алып беру процесі де қажет сияқты. Себебі бизнестің жасаған дұрыс сияқты көрінеді маған мемлекеттік функция істегеннен гөрі. Вот банағы сіз айттыңыз ғой, мына цонда беріп жатқан қызмет банағы ана мемлекет басқа органда да беріп жатыр деп, да? Yeah. Да? Соның бәрін ойлаймын, мына бүгінгі, да, бүгінгі мына өзгерістер, мына Алек Жатқанбаевичтің агенттіктің төрағасы болып тағайындалуы, ол бізге, мына қоғамға бір жақсы бір жаңалық. Банағы ойлаған біздің яғни сіздер қуаныштысыздар қысқасы. 17 жылы жасалынған жұмыс ары қарай мына 18 жылы күш. Бір не күтесіздер 18 жылы қоғам белсенділері? Не күтесіздер? Енді мысалы мына қазір тағайындалды дейге, үш органда тағайындалды. Былай айтқан, орысша айтқан кезде ключевой адамдар, иә, мысалға кілт негізгі адамдардың бірі. Не күтесіздер? Енді ойла, агентство жағынан қоғамға үлкен бір поддержка беріп келді осы күнге дейін. Ол беріп келген агентство жақтан поддержкасы бүгінгі өзгерістерге байланысты ол жалғасын табады. Жалғасын табады. И банаға біздер айттық қой, Астана таза адалдық алаңы болады деп. Соның барлық біздің айтқан, ойластырған ойларымыз, жобаларымыз өзінің жолын табады келесі жылы. Мен оған сенімдімін. Неге десеңіз, біздер жұмыс істеп келдік. Мына бүкіл облыстарға бардық, басқа жерге, ол кісінің ойын, агентствоның өзінің кетіп жатқанын несін бәрін нақты білеміз. Түсінікті. Келесі қалған екі органнан қандай не күтесіз? Сот жүйесінен әділдік. Прокуратурадан ашықтық. Түсінікті. Көп рахмет. Енді сәттіліктер тілейміз. Шын айту керек, бұл қорғау органдарында болған ауыс түйіс бізге енді тек қана жақсылыққа келсін дейік, сәттіліктер әкелсін, қоғамда өзгерістер болсын дейік. Ең бірінші кезекте әділ сот, ашық прокуратура, сонымен қатар сыбайлас жемқорлық жоқ болсын дейік. Әрине болса да тек өте аз болсын. Құрметті көрермендер, бүгін біздің талқылаған тақырыбымызды байқадыңыздар. Аяқ астынан өте бір қысқа уақытта дайындалған мәселе болды. Сондықтан бүгін бізге қонаққа келген
Төлеген Байгулов Мырзаға көп рахмет дейміз. Төлеген Мырза, жұмыстарыңызға сәттілік. Ертеңге дейін сәттілік бізден бірге болсын.